сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Бүгін республикалық ғылыми жобалар конкурсының мектепшілік кезеңі өткізіледі. Бүгін 25 мамыр 2023 жыл. Шымкент қаласы білім басқармасының даму орталығының 2023 жылғы 16 мамырдағы номер 188 ұсыныс хаты негізінде төмендегі 2023-24 оқу жылына арналған 8-11 сынып оқушылары арасында жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық ғылыми жобалар конкурсының мектепшілік кезеңі 25 мамыр 2023 күні өткізілуде. Төмендегі оқушылар ғылыми жобалар конкурсының жетекшілік кезеңіне қатыстырылып өтініш берілді. Олар: біріншісі, жерінің аты бабаның хаты ғылыми жоба тақырыбы бойынша Ержігіт-қызы Әсел, 9 А сынып оқушысы, жетекшісі Қозбай Аслай. Екіншісі, Түркістан облысы мен осы аймақта туризм бизнесін дамытудың ерекшеліктері ғылыми жоба тақырыбы бойынша Жолбарисова Үмітай, 8 А сынып оқушысы, жетекшісі Қуанышева Қатира Орықбайқызы. Үшіншісі, Қазақстанның кіші қалалары және олардың дамыту жолдары ғылыми жоба тақырыбы бойынша Аманова Маржан, 10 А сынып оқушы, Қуанышева Қатира Орықбайқызы. Төртіншісі, Алаш Қазақстан мемлекеттігі тарихында идеялар, тағдырлар, мұралар тақырыбында Бақтиярова Дина, 8 А сынып оқушысы, Сапанова Галя Дайрабаевна. Бесіншісі, көркем сөз, көңіл тіл тақырыбы бойынша Тұрсынқұл Жансая, 8 А сынып оқушысы, жетекшісі Жоносова Балгүл. Алтыншысы, айран қасиеті бар тазартқыш тақырыбы бойынша Хасанова Арайлым, 8 Б сынып оқушысы, Садибекова Ләззат Оразгелдиевна, жетекшісі. Ендігі Әділ Қазылар алқасы мүшелерімен таныс болатын болсақ, Әділ Қазылар алқасы төрағасы, мектеп директоры Асылбек Бейсенбекұлы Қасжанов. Әділ Қазы мүшелері: директордың оқу-әдістемелік жұмысы жөніндегі орынбасары Айгүл Жұмабаевна Бақтыбаева, директордың тәрбие ісі жөніндегі орынбасары Елубаев Абай Абзевич, директордың тәрбие жұмысы жөніндегі орынбасары Жаштаева Жанар Сапаровна, қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі Идирисова Қайша Сегізбайқызы, информатика пәні мұғалімі Темірбекова Назима Аязовна және ғылыми жоба хатшысы химия пәні мұғалімі Сауранбаева Нұргүл. Айран қасиеті бар тазартқыш тақырыбы бойынша 8 Б сынып оқушысы Хасанова Арайлым. Сәлеметсіздер ме, мен номер 104 жалпы орта білім беретін мектебінің 8 Б сынып оқушысы Хасанова Арайлым боламын. Биология пәнінен ғылыми жоба қорғаймын. Тақырыбым айран қасиеті бар тазартқыш. Бағытым салауатты өмір салтын, салауатты табиғи өмір. Ең бірінші мақсаты мен міндетіне тоқтала кетсем, мақсатым шәйнектің ішіндегі қақты қалай тазарту керектігін және де айранның құрамында қандай қасиеттері бар екендігін дәлелдеу. Міндетім ұлттық сусындардың ешқашанда өзінің зияндығын емес, тек қана пайдалы жағын дәлелдеу. Ең бірінші айранға тоқталмастан бұрын сүтке тоқтала кетсем, сүт қазақтың ұлттық тағамдарының бірі және де әрқашан сүттен көптеген өнімдер шығады. Мысалы, айран, құрт, ірімшік, май секілді өнімдер шығады. Соның біріне тоқтала кетсем, айран қазақ аспаздығында кеңінен таралған ұғым және де ешқашанда айран әр кезде өзінің салқындатылған кезде сусын, ал кейде тағам болып та есептеледі. Айранды ұйыту үшін ең бірінші сиыр сүтін қайнатамыз да, оны 35-40 градусқа дейін жылытып алып, 1 стакан айранды 5 литр сүтке араластырып, оны сөгімен орап қоямыз, жылы жерге қоямыз да 4 немесе 6 сағаттан кейін біздің айранымыз дайын болады. Осы айран арқылы көптеген тәжірибелер жүзеге асырылады. Мысалы, шашты жууға пайдалану. Ертеректе біздің әжелеріміз осы айранмен шаштарын жуған. Менің әжемнің айтуынша айранмен шашты жуатын болсақ, айран берік, шашты берік және де қайрат етеді және де шаштың өсуіне өз әсерін тигізеді. Ең бірінші шаш жумастан бұрын 10 немесе 15 минут алдын шашымызға айраны жағып қоямыз және де таза сумен шайып жібереміз. Кейде таза суға кішкене ғана айран қосып шайып жіберсек болады. Екінші, бет тазарту. Бетті тазартуға да пайдалану. Ол қара дақтармен
әжімдерді кетіру үшін өзінің көмегін тигізеді. Және де оны дайындау үшін мен аптасында бір рет өзім осы бетке айран жағып тұрамын. Және де ең бірінші бір стакан айранға бір түйір аспирин қосамыз, және де аскөкті турап қараңғы бөлмеге қойып қоямыз, және де ол 1 немесе 2 күннен кейін ашы бастайды. Және де біз оны бетімізге қолдана аламыз. Бұл дағдыны біз тек қана таңертең және де кешке қолдана аламыз. Осы кезде бізге проблемалы сұрақ туындайды. Неге? Осы айранмен шәйнектің ішіндегі қақтарды кетіріп көрмеске. Мен осы кезде мен бұл жерде айранды ұйытып, шәйнектің ішіндегі қақтарды кетірдім. Және де зерттеудің нәтижесі айранның ішіндегі айранды төгіп тастап, шәйнектің ішін қырған кезде қақтар тез кетті. Және де одан кейін қорытындыға келсем, шәйнектің ішіндегі қақтар тез кетті, адамның ішіндегі ішкі құрылысындағы шоқтар да тазарды деген сөз. Яғни адамдарды түрлі аурулардың алдын алдық деп ойлаймын. Әжемнің ақш ағарасы деген сөзінде көптеген үлкен бір мағына жатқанын білдім. Және де айранның тағы да басқа да қыр-сырларын білу үшін мен өзімнің атам мен әжемнің, әкем мен анамның және де ұстазымның көмегіне жүгінемін. Назарларыңызға рахмет. Жиеннің ата бабаның хаты тақырыбы бойынша 9 жас оқушысы Ержігіт қызы Әсел. Сәлеметсіздер ме? Баршаңызға қайырлы күн. Мен 14-4 жалпы орта білім беретін мектебінің 9 А сынып оқушысы Ержігіт қызы Әсел. Бүгін менің ғылыми жобамның тақырыбы «Жерінің аты, бабаның хаты» атты тақырып. Бағыты менде Қазақстанның ескерткіштері, ал сексен Қазақстан тарих пәні. Жобамның мазмұны кіріспе Қазақстанның жер сулаттарының тарихы және қорытынды ұсыныс және пайдаланған әдебиеттер. Жобамның мақсаты Сайрам ауданындағы зерттелген барлық жер сулаттарына тоқталу және жіктелуі, және біздің отандастарымызды отансүйгіштікке тәрбиелеу және тарихты толық зерттеу. Жобамның міндеті Қазақстан жерінде топонимдердің шығуы, пайда болу, даму жолдарын және топонимдерді топтарға жіктеу, Сайрам ауданының жер сулаттарына шолу. Жобамның өзектілігі Шымкент қаласы Сайрам ауданының топонимикасы толық зерттелгенімен, бірақ жеткілікті түрде баға берілмеген. Және кейбір атаулардың бұрмаланған сипаттамасында нақты дәлелдер, деректер жоқ. Ал біздің жобамыздың өзге жобалардан ерекшелігі, біз өз сайтымызды жасап және телеграм боттар арқылы Сайрамның кереметін, қасиеттерін басқа елдерге де паш ету. Соларды көрсете білсек. Мысалға, біздің жасаған телеграм боттымыз. Осы боттарда Сайрам ауданының тарихы туралы басатын болса, Сайрам ауданының тарихы туралы шығады, яғни өз сайтымызды жасап, басқа мемлекеттегі адамдар көре алады. Топонимика жөнінде Мұхтар Әуезов былай айтқан екен: біздің қазақ жер аты, тау атын әмәнді су ортаның сыр сипатына қарай қоя білген жұрт. Қандай да бір өлкеге барсаң да, жер су аты түзде кездескен кішкене бұлағатының өзіне қаншама мән мағына сыр құпия жатыр. Қазақстанның жер сулаттарының зерттелу тарихи атаулардың шығу тегін, қалыптасуын, зерттеу заңдылығын, мағынасын, грамматикалық құрылымын, география тіл білімінде топонимика саласы зерттейді. Топонимика грек тілінде топос, жер, зерттеу, ат деген мағынаны білдіреді. Қазақстан жер көлемі бойынша 9-ші орында тұрғандықтан, Қазақстанда сан мың миллиондаған жер сулаттар бар. Дерек көздерді біз осы грек ғалымдарынан, араб жазушылары және орыс ғалымдарынан ала аламыз. Және Қазақстанның жер сулаттарын арнайлы түрде зерттеген және өзінің дәлелдеген қазақтың тұңғыш ғалымы Шоқан Уәлиханов айтып бастаған. Шоқан қазақтардағы шамандықтың қалдығы Ыстықкөл сапарының күнделіктері атты ғылыми жұмыстарында көре аламыз. Және тарихи атаулар қайдан шығады? Тарихи атаулар белгілі бір өсімдіктер арқылы, жануарлар арқылы, немесе сол жерде болған тарихи оқиғаларға, немесе қаза байлықтарға байланысты қойылған атауларға, түрлі әлеуметтік оқиғаларға байланысты және басқа тілдерден енген атауларға байланысты қойылып жатады. Сансыз баптар мекені Сайрам. Қазіргі Сайрам ежелгі Исфиджаб, ұлы жібек жолындағы маңызы бар, яғни ірі қалалардың бірі болған. Тарихи деректерде Сайрам қаласында тіпті оннан жоқ атаулар болған екен. Сайрамда бар сансыз бап деп тектен-тек айтылмаған. Яғни бұл жерде орта ғасырлық сәулет ескерткіштері қойылып, кейбір ғалымдардың айтуынша Сайрамда 80-ге жуық ескерткіштер болса, тіпті кейбіреулері 100-ге жуық деп айтып жатады. Солардың бірі Ибрахим ата кесенесі. Атақты сопы Қожа Ахмет Яссауидің әкесіне арнап салынған кесене. Кесенеде өздеріңіз көріп тұрғандай сары түсі күмбез және күйдірілген сары кірпіштен салынған.
Келесі бізде Қарашаш ана кесенесі. Бұл кесене Қожа Ахмет Яссауидің анасына арнап салынған кесене. Қарашаш ананың шын есімі Айша болды. Неге Қарашаш деп аталған себебі Айша анамыздың шашы ұзын және әрі қара болғандықтан жұрт оны Қарашаш ана деп атаған. Келесі бізде Қожа Салты кесенесі. Қыдыр атаның әкесіне арнап салынған кесене. Бұл кесене 19 ғасырда бой көрсетілген. 19 ғасырда салынса да әлі өзінің түсін бейнесін жоғалтпаған. Сайрам ауданының жер сулаттарына тарихы. Мысалы алғанда Базар қақпасын алатын болса, Базар қақпа ауылы атауы ертелікті бір биік қорғандардан жасалғандықтан оны Базар қақпа деп аталған. Яғни Сайрам ауданында 4 қақпа болғандықтан сөйтіп аталынған. Ал келесі бізде Таскен ауылы. Таскен ауылында тас қорынан мол болуына байланысты Таскен ауылы деп аталынған. Келесі бізде қорытындымыз ұсынысыма келетін болса, қорытынды бізде Қазақстанның киелі де қасиетті тарихи жер атаулары білу және су аттарының біздің аса зор білімділікке және практикалық маңызы бар екендігін көреміз. Жергілікті жер су аттарына бұрмаламай дұрыс қолдана білген жөн. Ал ұсынысымыз бізде Сайрам ауданының туристік картасын жасау, яғни тугис арқылы былайша айтқан кезде бәріміз Сайрам туралы білсек те, бірақ Сайрамға қалай бару жолы туралы біле бермейміз. Сол бойынша картаны тугиске енгізу. Және мектеп бағдарламасында оқылатын өлкетану пәніне көптеген саяхаттар сыныптан тыс жұмыстар ұйымдастыру. Осымен біздің ғылыми жобамыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Келесі, алаш Қазақстан мемлекеттігі тарихында идеялар, бағдарлар, мұралар тақырыбы бойынша 8-ші жас оқушысы Бақтиярова Тина. Мен Жаңа Жүйесінің Жалпы орта білім мектебінің 8-ші асыл оқушысы Бақтиярова Тина. Менің жобамның тақырыбы алаш Қазақстан тарихындағы идеялар, мұралар, тақырыбы. Бағыты Халел Досмағамбетов. Мақсатына келетін болсақ, бірінші Халел Досмағамбетовтың алған білімі және кішкене ғана өмірбаяны. Екінші ол кім және қандай жұмыс атқарған. 3. Алаш ордаға қосып олар. 4. Елге сіңірген еңбектері. Ең бірінші Халел Досмағамбетовтың қандай адам болғанына келетін болса, ол алаш қозғалысының қайраткері болған. Және ол адамды жан-жақты адам деп аталған. Себебі ол өзінің мамандық дәрігер болғанымен өзін басқа жақтарынан да халыққа таныта білді. Яғни педагог, тілші, аудармашы, журналист, тағы да басқа жақтардан. 1883 жылы сәуірдің 24-не қараған күні Орал облысы Бөлек уезінде Тайсаған ауылында бір сәбидің үйіне келеді. Сол сәбидің үйіне 2 қонағы келеді. Қонақтардың келуіне байланысты әкесі ат қоюды қонақтарға ұсынады. Сонда Мұрат Мөңкеұлы қолына алып Халел деп атайды. Халел сөзінің мағынасы араб тілінен аударғанда жақын дос, сүйікті жан деген мағынаны береді. Алған біліміне тоқталатын болсақ, ең алдымен ауыл молдасынан хат танып үйренеді. Және Ауыз ауылында қазақ орыс мектебін жақсы үлгеріммен аяқтайды. Тек қаласындағы Орал реалдық дайындық мектебіне түсіп, ол жерде үздіктік аяқтаған үшін 1 жыл оқытуға қалады. 1903 жылы Санкт-Петербург қаласында императорлық әскери медициналық академияға түседі. 20 ғасыр қазақтар үшін отандық жол болғаны барлығымызға белгілі. Сол мезетте екінің бірін сөйлеп етсін академияға қазақтардың ішінен 2 азамат түседі. Оның бірі Халел Досмағамбетов болса, ал екіншісі Мұрат Жантана. Атқарған жұмысына келетін болсақ, ол оқуын салысымен өзінің туған өлкесіне келеді. Сол жерде медициналық бекет ашады. Атыраулықтар сол жерге ағылып келе бастайды. Халықтардың айтуы бойынша сол жерде Халел ставкасы деп атайды. 1913 жылы Темір уезіне өзінің басын қатерге тігіп жұмысқа кіреді. Яғни сол кезде жұқпалы аурулар көптен тарады. Яғни сөлдіргі, оба, қызылша тағы басқалар. 1917 жылы Біркеме алғасы болып шықты. 6 миллионнан астам халық. Азаттық аңсап жолға шығады. Ол әрине алаш қозғалысы болды. 1917 жылы 2-ші жалпы қазақ съезінде Халел Досмағамбетов те алаш қозғалысының қатарына енді. Және де халықтың көптеген көкейінде жатқан мәселелерін шешуге жол ашады. 1918 жылы қазақтарға үш жақтама шабуыл жасалды. Яғни бір жақтан ақтар, бір жақтан қызылдар, бір жақтан казачестволар қазақтарға қысым көрсете бастайды. Сол кезде алашорда 3-ке бөлініп кетеді. Сонда да Халел Досмағамбетов мойынсұнбай күнбатыс алашты жалғастырады. Солайша Сталин мен Ленин өздерінің талаптарын жеткізеді. Бірақ сол талаптары орындалмай қалды. Сол кезде алаш қайраткерлері түрмеге түседі. Халел мен Жаһанша алаш қайраткерлерін түрмеден босатып алады. Сол мезетте Ресейден ақша алады, бірақ ресейліктердің күрделі саясатынан сол мезетте ақшаларын тартып алады. Сол кезде Халел Досмағамбетовтың ат үстінде өткен күресі аяқталады. 1920 жылы Ташкент қаласына келді. Сол жылдар Халел Досмағамбетов үшін өте жемісті жылдар болды. Себебі 1923 жылы Абай және Мұхтар Әуезовтің көптеген еңбектерін Ташкент қаласында насихаттайды.
1921 жылы ашаршылық кезеңінде ешкім оған ақша төлемесе де, ешкім оған жеп ішетін заты бермесе де, тіптен бөлмені жылытуға қаржы бөлмесе де, ол өз ақшасына Әбубәкір Дебаевтың еңбектерін Түркиядан алдыртып, қолжазба ретінде қалдырды. Осы Халел Досмұхамбетов болмағанда мүмкін қазірге дейін ақын жазушылардың еңбектері жетпес те еді. Халел Досмұхамбетовтың ең бір мақсаты, арман мақсаты ол Алматы қаласына университет ашу болады. Осылайша қазақ педагогикалық Абай атындағы университетті Алматы қаласына көшіріп алып келді. Және соның құрылу жолында үлкен еңбек атқарды. Халел Досмұхамбетовтың өлімі туралы екі дерек бар. Қызының айтуы бойынша 1939 жылы екі әскери киінген кісі үйге басып кірді де үйдің астынан кестеңмен шығарды. Ағам бірдеңелік бастар еді, сол кезде қазақша сөйлемеңіз деп аузын жауып тастады. Әкем кетерінде мені күтпеңдер, Алматыға көшіңдер, жетінде қараңғы тұңғиыққа батып кетті дейді. Сол жылдары 1939 жылы ауруханада Алматы қаласында туберкулездің қайтыс болды десе, ал кейбір деректерде 1944 жылға дейін тірі болды десе. Яғни Касиған ауылындағы бір азамат сол ауруханада емделіп жатқан болған. Сол кезде Халел Досмұхамбетовті көріп, ассалаумағалейкум, қал жағдайыңыз қалай десе, Халел Досмұхамбетов артына бұрылып кете барады. Жолдасы Сағираның айтуы бойынша да 1944 жылға дейін тірі болды десе. Оның қазақ ізмеген еңбектеріне келетін болса, қазақ халқы оқулықтан қиналып жатқан кезінде өзінің жұмысымен бірге оқулықты да қалдырады. Мысалы алсақ, табиғаттану, жануарлар, адамның тән тіршілігі, оқушының денсаулығын сақтау тағы да басқа. Және ғылыми теориялық еңбектер жазады. Мысалы Шынияз не сөз, Алаш сөз, қазақ қырғыз синагогизм заңы, тағы да басқалары. Қазіргі таңда Халел Досмұхамбетовтың үлкен еңбектерінің арқасында Атырау қаласында Халел Досмұхамбетов атындағы университет бар. Және ол университет 600 мықты университеттер қатарында. Және де Халел Досмұхамбетов атындағы орта мектеп Атырау және Алматы қалаларында бір көшеде атып берілген. Қорытындыға келе, Алаш қозғалысының жанында арманда кеткен арыстан емес пе? Солардың бірі. Бейқан қазағының өркениетке өрлеген. Ғұмыр ғасыр құламасы, тұлғаның биік тұлға, қоғам қайраткері. Қазақтың қайталанбас халелі Халел Досмұхамбетов емес пе? Пайдаланған әдебиеттерге келетін болсақ, Ұлы тұлғалар томдық кітабының Тұғыр биік тұлға атты кітабы 2008 жылы Алматы қаласының баспасында жазылып шыққан. Төлеген Жаңабайдың халықпен етеген Халел атты кітабына. Назарларыңызға рахмет. Осы аймақта туризм бизнесін дамытудың ерекшеліктері тақырыбы бойынша 8-ші ауысушы Жолбарисова Орынтай. Сәлеметсіздер, құрметті ұстаздар. Мен нөмір 93 жалпы орта білім беру мектебінің 8-ші А сынып оқушысы Жолбарисова Орынтай. Менің бүгінгі құрметті ғылыми жобамның тақырыбы Түркістан облысының таулы аймақтарындағы туризмді дамыту. Бұл ғылыми жобаның жоспары 3 бөлімнен тұрады: кіріспе, негізгі бөлім және қорытынды. Және де бұл тақырыптың жалпы мақсатына келетін болсақ, осы Түркістан облысындағы таулы аймақтардағы туризмді дамытудың жан-жақты мүмкіншіліктері. Кіріспе, тау туризмі жалпы қазіргі таңда ертеден қалыптасып өзінің ерекшелігімен, өзінің ерекше тарихымен, климатымен және сонымен қоса басқа адамдарды, басқа ел адамдарын, шет ел адамдарын қызықтыратын тақырыптарды басты объекті етіп алынған. Жалпы осы тау туризмі бізге әдемі керемет болып көрінгенімен, бұл да басқа туризм салаларына қарағанда ең көп еңбекті жалпы талап ететін туризм түрі. Себебі бұның көрінбейтін еңбектері өте көп. Мысалы алатын болсақ, туристер тауға шыққан жағдайда тауда минус 20 градустан плюс 20 градусқа дейін температураға шыдау және де таудағы температура мысалға болжап айту мүмкін емес, тез құбылады. Сол кезде әртүрлі қолайсыз апаттар. Мысалы алатын болсақ, таудағы ең қолайсыз апат ол Ламиға апаты, яғни ол қар астында қалу. Оны қазіргі таңға дейін зерттеуде, бірақ әліге дейін оның өз адамы оны жеткізілген ғалым табылмаған, бірақ қазірге дейін зерттеуде. Бірақ соған қарамастан, әртүрлі қорқыныштарға қарамастан, ғалымдардың тұжырымдауынша, ойынша, жалпы тауға бір рет шықса, қайтадан шыққым келе береді деген тұжырымға тоқталған болатын. Бұл жерде мысалға суретте қарайтын болсақ, адамдар мынау таудың биіктігі өте биік, және тағы айта кететін нәрсе ол тауда 4 метр биіктікке шыққан жағдайда ол адамның денсаулығына өліміне өте қауіпті болып саналады. Осы жерде суретте қарайтын болсаңыздар, өзінің арнайы құрал-жабдықтарымен жетіп еңбектен барлығын оқып дайын болып шыққан дұрыс тауға. Және осы тау туризмінің шығу тарихы. Тау туризмі ең бірінші Норвегия елінде пайда болған болатын. Ол 19-шы ғасырларда пайда болған туризм түрі. Ол біздің Қазақстан Республикасында 1910 және 1920 жылдар аралығында келген. Және осы Қазақстанға кеш кеткеніне қарамастан Қазақстанға өте танымал туризм түрі деп айтуға болады. Мысалы алатын болсақ, қазіргі
орталықтарында Алматы қаласында Шымбұлақ, Күмсар, Көкжайлау, сол секілді тау туризм орталықтары өте көп. Бұл жерде сөйлеген Шымбұлақ яғни тау туризмнің өте керемет нұсқасы деп айтуға болады. Себебі бұл жерде басқа шетелден келген адамдар болсын, өзіміздің елімізде тұратын адамдар болсын, бұл елге келіп өзінің ерекше тарихымен, табиғатымен, таза ауасымен демалыс орнына таптырмас орын деп айтуға келеді. Мінекей өзіміздің басты тақырыбымыз ол Түркістан облысындағы туризм. Түркістан облысындағы таулы туризмнің бірі біздегі ең бірінші тарихымыз. Түркістан облысында кесімелер бар. Мысалға алатын болсақ, басқа шетелден келетін адамдардың басты мақсаты, яғни көбіне кесенелерді біздің тарихымызда, біздің осы күнге дейін жеткен жетістігіміздің сол жеткізген адамдардың жалпы кесенелері, мысалға алатын болсақ, Қожа Ахмет Яссауи кесенесі. Ол Түркістан облысында орналасқан, оның тарихы өте тереңде жатқан кесенелердің бірі деуге болады. Неге ең бірінші осы біздің тарихымызды көріп, одан соң басқа туристер болсын, өзге адамдар болсын, одан соң таудағы туризмға көшеді. Мысалға Түркістан бойынша жасауға ұсынылатын тау туризмі, жалпы біздің Қазақстан тау туризмі бойынша ең керемет орындардың бірі деп айтуға болады. Себебі Қазақстанда туризмді дамытуда көптеген мүмкіншіліктер бар. Оларға мысал келтіретін болсақ, жалпы Түркістан қаласындағы туристік барлығы болатын таулар. Ол ең бірінші Арыс қаласындағы Арыс қалалық әкімдігі таулары, Бәйдібек, Келес, Отырар және де Сайрам ауданы таулары, Сарыағаш, Созақ, Түлкібас, Төлеби, Шардара, Қазығұрт ауданы тауларына біз барып саяхаттап туристпен барсақ болады. Бұл жерде Бәйдібек ауданындағы тау, көріп тұрғаныңыздай жасыл өте керемет таулардың бірі. Және осы тауларды біз жай ғана бар екендігін айтып қана қоймай, сонымен қатар оған іс-шаралар жүргізілуде. Мысалға алатын болсақ, жаңағы Бәйдібек ауданында біздегі Open Қазақстан жұртшысы қолдауымен, ұйымдастыруымен өткізілген фестиваль. Бұл фестиваль өте жоғары деңгейде өтті деуге де болады. Бұл жерде адамдар көбіне Қазақстанның керемет табиғатын, таудың табиғатын, таза ауасымен танысқан болатын. Және де бұл жерде Қазығұрт ауданының таулары бейнеленген. Сонымен қатар тек сол Бәйдібек фестивалі емес, сонымен қатар тағы да басқа іс-шаралар. Оларға мысал келтіретін болсақ, тау шаңғы базалары бойынша спорттық жарыстар ұйымдастырылды. Түркістан таулы аймақтарында экскурсия өткізілді. Тау шаңғы базалары құрылды. Енді мен осы жобамды қорытындылай кететін болсам, жалпы Қазақстанның туристік сапарға шығу үшін мүмкіндігі өте көп. Ол тек қана Түркістан облысы ғана емес, сонымен қатар осы өзіміздің тұрып жатқан Шымкент қаласы, Сайрам ауданында да жеті тауларымыз бар. Сонымен қатар Алматы қаласында да таулар бар. Олардың өте керемет табиғаты, көріктілігі, таза ауасы, жалпы көркемдігі, сұлулығы сөзсіз. Осы Қазақстан елінің туризмін өзіміз дамытып басқа елдерге паш етуге тырысайық. Назарларыңызға рахмет. Келесі бізде көркем сөз көңіл тілі тақырыбы бойынша Тұрсынқұл Жансая 8-ші сынып оқушысы. Сәлеметсіздер ме, мен 8-ші сынып оқушысы Тұрсынқұл Жансая боламын. Мен дайындаған презентациям қазақ тілі пәні бойынша. Тақырыбым көркем сөз көңіл тілі. Яғни қазіргі менің айтып өткен таңғы мақсаты сөз сөйлеу аттестация дегеніміз не? Және де оны балалар қалай қолданады? Балалар 2 жастан қалай дамиды? Соны айтып боламыз. Яғни біздің тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Назарбаев өзінің рухани жаңғыру бағыты бойынша, өзінің рухани жаңғыру атты мақаласы бойынша ұлттық сана туралы білімге шығарды. Яғни қабілетке дарындысы бар адамдар өзінің қабілетін жоғарылата түседі деген ұғымда, және де сол арқылы ана тілін дамыта аламыз деген ұғымда қалыптастырады. Сөйлеу ата кезі дегеніміз не? Бірінші осы сұраққа жауап берейік. Сөйлеу ата кезі адамның яғни туылған кезінен бастап өскенге дейін даму өрісі деп атаймыз. Яғни оны қазір психология саласында көп қолданылып жатады. Ал бала тілін зерттеуде жиі қолданылатын сауалдар. Бала қалай сөйлеп кетеді? Адам тіліне және де сөйлеу қабілетіне қалай ие болады? Сәби кезінде алғашқы коммуникация дағдылары қалай пайда болады? Және де бала тілінің жүйесі қалай қалыптасады? Сөйлеу және де ой дамуының арқасында қандай сауалдарға, әрекеттердің ерекшелігі неде? Осы сұрақтарға мен жауап беруге тиіспін. Ең алғаш бала тілін зерттеу грек тарих шағында пайда болған. Біздің заманымызда бұрынғы 484-425 жылдар аралығында парсы, яғни перғауын тілінің патшасы өзінің тілін зерттемекші болады. Яғни бұл жердегі зерттеудің мақсаты көне тіл перғауын тілі екенін дәлелдемекші болады. Және де сол арқылы жаңа туған екі нәрестені арнайы өмірге қамап, оған арнайы күтушілер жалдайды. Сол күтушілер арнайы 2 жастағы балаларға тамағын, көлігін беріп отырады. Ал бұл жерде балалар 2 жастан кейін алақанын жайып, бес деген сөзді аударады, яғни сол сөзді сөйлейді. Бұл сөздің қандай сөз екенін перғауын патшасы білмей, осы сөздің қандай сөзге мән екенін табуды бұйырады. Одан кейін сіз арада айналып келгеннен кейін бұл сөздің парсы тілінде нар деген сұраққа жауап беретінін, және де нар деген сөздің мағынасын білдіретінін табады. Сосын перғауын патшасы бұл парсы тілі ең көне тіл екенін мойындауға әзір болады. Ертеде бала тілін зерттеу қазіргі мүмкіншіліктеріне қарағанда өте қиын болған деседі. Себебі ол жерде қазіргі замандағыдай техника немесе тағы да басқа жоқ. Бірақ соған қарамастан ағылшын, орыс ғалымдары баланың тілінің дамуының
қалай жаттығуын жасау болатын. Оны арнайы өз студенттерге жазған. Мысалға, Чарльздар бұл оның туған күнінен бастап бір айдан бір жасқа дейінгі туған сөздерін дәптерге жазып отырады. Яғни өзінің тілдерінде күн сайын бала қалай сөйлейді, қалай әңгімелеседі, тура сол жайында. Ал бір жастан болғаннан кейін ол ым-шарамен, мимикамен өзінің күнделігінде баланың сөйлеу дамуы қоршаған ортаға әсер ететінін пайда болады. Және осы арқылы жазады. Ал Ахмет Байтұрсынов ұлы тұлға, өзіміздің атамыз Байтұрсынов былай деп айтқан: орысша оқығандар орысша, ноғайша оқығандар ноғайша. Бірақ қазақ тілінде орысша мен ноғайша араластырып сөйлесе, бұл нағыз қазақ тілі болмайды ғой. Тура осылай бұл сөзді мен қалай түсіндім, және бұны қалай зерттедім. Сөздің тазалығы, сөйлем мәнері, оған үйретілген таза өзінің ана тілі бұл адамның негізгісін даму үстінде байқалады. Және өзіміздің ана тіліміздің қорғалуын, сақталуын, ары қарай дамуын тілесек, біз ең алдымен өзіміздің ана тілімізді жаттап алуымыз қажет. Және де бала сөйлейтін дамуына 3 сатыға жіктеледі. Ол туылған сәттен бастап даму кезеңі. Ол 2 айдан бастап 11 айға дейін созылады. Екінші кезең баланың тілінің шыға бастауы. Ол 11 айдан 1 жас 7 айға дейін жалғасады. Ал үшінші саты баланың грамматикасы жағынан, сөйлеу антогенезінің қолдануы жағынан есептеледі. Ал қазақ тілі сабақтарында тікелей лексиканы оқыту және де бақылау. Осы арқылы біз арнайы эксперименттер жасадық. Бұл эксперимент нәтижесінде қандай нәтиже болды? Айта кететін жай, 1940 жылдары Сталин осы сөйлеу антогенезі дұрыс емес, бұл дұрыс қағида емес деген мән беретін. Және осыны барлық саладан алып тасталды. Бірақ уақыт өте келе ол алып тасталған сөйлеу антогенезі қосыла бастайды. Және де сол баяғы сөйлеу антогенезі қайтадан орнына қайта бастау деп аталған. Ал біздің эксперименттің нәтижесі арнайы балалардың сөйлеген кезде синесіндерді, етістіктерді және зат есімдерді қолдану барысында балалар қалай сөйлейді және сол антогенезді қалай дамытады, осы бойынша эксперимент. Ең алдымен балаларға пассивті және де активті сөйлеу нәтижесі қолданылады. Мысалға айта кететініміз пассивті деген қалай? Ол пассивті түсіндіру барысында түсінеді, ал активті деген оны түсініп қана қоймай өзі қолданып, оны сөйлей бастайды. Және де тапсырмада біздің яғни тапсырма барысында қандай сұрақтар қойылды? Балаларға арнайы ит үреді, ал мысық ше. Балық суда жүзеді, ал жылан ше. Осы бойынша балаларға сұрақ қойылды. Және де біздің эксперимент нәтижесінде мынандай сұрақтар болды. Балалардың жинауы жоғары деңгейде 45-і орташа, ал 30-ы төмен деңгейде көрсетілді. Барлық жастар салып орындағаннан кейін балалар осы есептелген. Төмен деңгейде, яғни эксперимент барысында ең көптің ол 30 сөздің қорының жетіспеушілігі. Әрине балалар дұрыс сөйлей алмайды. Ал сөздің қорын қалай дамытамыз? Ол ең алдымен кітап оқу барысында байланады. Ал балалар есте сақтау қабілеті бойынша кітап оқу керек. Мысалға, әр бала кітап оқыған сайын оған оқыған кітабын сұрақ бойынша қою керек. Ал егер ол сұраққа жауап бере алмай қалса, сіз оған олай қадағалап көрсетпеңіз. Керісінше, баланың кітап оқыған кезде жай сөйлеуін және де әдемі, әдепті сөздің тазалығы ретінде қолдануыңыз керек. Ал екінші, оқығанын талқылау. Қалай оқыған талқылайды? Яғни бала оқыған кезде оның оқығандарын есте сақтау қабілетін немесе оның әр сөзін басқа мультфильмдермен немесе басқаша әңгімелермен сипаттау қажет. Ал ол баланың өзінің диалогын және де барлық назарын сол затқа аудару қажет. Сонда ғана бала өзінің нақты қандай нәрсені оқығанын түсінеді. Ал үшінші, ол ойын формаларын қолдану. Өзіңіз білетіндей балалар ойын барысында өте көп жақсы көреді және де сол ойын барысында балаларға оқыған нәрсесін, яғни оқыған затын барынша ойын ретінде түсіндіруіміз қажет. Ал сондықтан балалардың ойнау ең пайдалы іс екенін ұғуымыз керек. Жоғарыда аталғанның барлығы бастауыш сынып оқушыларының сөздік қорын толықтыру жөнінде. Және де ал ендігі кезекте сол күрделі процестің қалай жүру керек, коммунистік жағдайларға қандай процесс даму үстінде кедергі, соны атап өтейік. Ең алдымен ата-аналардың өз баласының үй тапсырмасына көмектесе алмауы және де сол көмектесе алмағанның нәтижесінде бала дамымауы. Ал үшіншісінде оқу уақыттарда өзіңіз байқайтындай кейбір жазған жерінде д әрпі кәдімгіше жазу әрпінде беріледі. Ал балалар оған шатасуы мүмкін. Сондықтан соны барынша түзеу керек. Ал төртіншісі, балалар кейбір әріптерді қатты жатасады. Оны өзіміз де жақсы білеміз. Мысалға, н мен ы әрпінен және де ә мен а әрпінен, о мен ö және де о мен ö әрпінен балалар өте көп жатасады. Ол барлығына бәрімізге белгілі. Не білдік? Осы біз тақырыптар не білдік? Әрине зерттеу барысында психологиялық, және де психологистиканы және де педагогикалық әдебиеттерді талдадық. Өзіңіз білетіндей, және де бір айта кететін жай, балаларға көбінесе логопедия пәні біліп береді. Мысалы, кейбір балаларда 1 жас немесе 2 жас, осы 6 жас аралығында бала сөйлей алмауы, оның сөйлеуге қиналуы, ол басты себеп неде? Сөйлеу антогенезінің дамымауы. Ал оған не көмек береді? Оған әрине логопед пәні көмек береді. Ал логопед пәні балаларға
зейінді назарларыңызға рахмет. Сонымен төмендегі конкурсқа яғни ғылыми жоба конкурсына өтініш берген 6 оқушының бізде өкінішке орай біреуі Аманова Мағжан 10-шы сынып оқушысы денсаулығына байланысты ғылыми жоба конкурсына қатыса алмады. Енді бүгінгі конкурсқа қатысқан оқушылардың жобасын, жұмысын бағалай отырып қорытындылап жіберсеңіздер қыздар алқасы. Алдымен сөз кезегін қазақ алқасы төрағасы Асылбек Бейсенбекұлы Қасшатқа берсек. Құрметті оқушылар, құрметті әріптестер, бүгінгі мектепшілік біздің мынау жалпы пәндер бойынша ғылыми жобалар конкурсының кезегін көріп шықтық. Осы жердегі 5 оқушымыздың жұмысын, жалпы ғылыми жобаларын бақыладық, көрді. Ішінен өте жақсы, маңыздылық жағынан өте жақсы ғылыми жобалар бар екен. Ғылыми жобаны қорғау кезеңінде өзін жақсы жағынан көрсеткен оқушыларымыз болды. Жетекшісінің де жұмысы өте жақсы көрінген жұмыстар болды. Енді осылар бойынша қазір менің әріптестеріме өздері айтып өтеді. Қайсыңыз қарсы шықпайсыздар, бастайық. Жұмысына қатысып отырған оқушылар сіздердің жұмыстарыңызға жақсы деген баға беріп отырмыз. Дегенмен де бәрі бізге қойылған талаптар бар, сол талаптар бойынша мысалы үшін қойылған мәселелердің өзектілігі, сіздер алып отырған жобаның қаншалықты өзекті, осы бойынша және сол жобаның өзектілігі, нақтылығы, тұжырымдылығы қайсы осындай нелерге, критерийлерге қарай отырып және ғылыми жұмыстың практикадағы құндылығы сіздер айтып отырған осы зерттеген жұмыстарыңыз өмірде қаншалықты құнды және жобаның жұмыс мазмұндылығы, сапасы, бұл жерде сіздердің айтып отырғандағы сөзді жұптауларыңыз, сөзді байланыстыра білулеріңіз және оның мәнерімен өзінің деңгейінде айта білулеріңіз және сол жұмыстарыңыздың нәтижесі қаншалықты зерттеу барысында қаншалықты тиімді немесе қажет өтірді. Бір затты немесе бір дүниені зерттегенде бізге ол қажет, ол үшін зерттейміз. Сондықтан да сол өмірге қаншалықты қажет деген сияқты осындай жобалар, критерийлерге қарай отырып сіздердің жұмыстарыңызды жақсы деп бағалап отырмыз. Бүгінгі зерттеу жобалар конкурсына қатысқан оқушылар сіздердің бар жобаларыңызды тыңдап шықтық. Сіздердің бар осы бүгінгі жобаға қатысқан оқушылардың жұмыстары бәрі келесі кезеңге өтті. Енді келесі кезеңде барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Жақсылап дайындалып, бұдан жоғары нәтиже көрсетуге тілектеспін. Құрметті оқушылар, бүгінгі негізгі өтіп отырған ғылыми жобалардың қорытындысын бәріміз көрдік. Сондықтан бұл жердегі негізгі міндетіміз осы оқушылардың зияткерлік әлеуметтік қалыптастыру ықпалын болып табылады. Негізгі міндетіміз соның ішінде оқушыларды ғылыми зерттеу, оқу танымдық қызметтерін ынталандыру болса, осы мәселелерді қамтыдық деп ойлаймыз. Оқушылардың алған тақырыптары қазіргі кезге осы талапқа сай Қазақстанды көркейтіп, сол туризм арқылы экономикамызды дамытуға арналған тақырыптар бар екен. Соның ішінде қазақ тілін қолға алып осы көркем сөзді, көңіл тілі деген тақырыптарға қызымызға да үлкен рахмет. Сөзді қалай дамыту керек, соның бәрін зерттеп, соған өзінің ізденістерін көрсетті. Келешекте кішкентай сәл кемшіліктер болып жатыр. Сол кемшіліктерді келешекте ізденіп, мысалы қазіргі кішкентай балалардың телефонға үңіліп, сол телефон арқылы тілдерін онша дамымай жатқандарын зерттеп жатқан мәселелер бар. Сол туралы да сол жаңағы тілдің ішіне қосып, соларды зерттеп кетсеңдер де болады. Сондықтан мынау барлықтарыңызға келешекте осы ғылыми жұмыстарыңызды ары қарата жалғастырып, өздерінің білімдеріңді арттырып, мектебіміздің намысын қорғап, алдымыздағы сайыстарда жақсы жетістіктерге жетуге тілектеспін. Құрметті оқушылар, барлықтарыңа сәттілік тілейміз. Барлықтарыңыз келесі неге жетесіздер, жетістіктерге жетіңіздер деймін. Мына жердегі яғни жұмыс жасаудағы критерийлердің біразына жауап бердіңіздер. Яғни анық және барлық алға қойған мақсаттарыңызға жетіп, сол ғылыми жобаларыңызды ары қарай толықтыруға жеткізулеріңізге тілектеспін.
Енді қазір тыңдадыңыздар, апайларымыздар, айларымыздың пікірлерін. Мен тағы кішкене қосып кетейін. Барлығыңызға біріншіден рахмет. Осындай бір жұмысты алып қосымша өздеріңіз ғылыми жоба қорғап, біздің алдымызда шешендіктеріңізді, ғылыми ізденістеріңізді көрсетіп жатсыздар. Сол үшін сіздерге және жетекшілеріңізге үлкен рахмет айтамын. Енді бұны тоқтатпау керек. Сіздерге бұл осы зерттеуді ары қарай жалғастыруды, ары қарай дамытуды мен ұсынамын. Барлығыңыз бір ауыздан осы жерде отырған комиссия мүшелері барлығыңызды екінші кезеңге лайықты деп тапты. Әрине, жаңа кейбіреулеріңіздің ортаға шыққан кезде мүмкін қобалжыдыңыз, сол ғылыми жобаны қорғау кезіндегі сөз мәнерлеріңіз, сөз саптауларыңыз дұрыс болмай жатса, келесіге соған жақсылап дайындалыңыздар. Кейбіреулеріңізде қысқа болып жатыр, қорғау кезіндегі берілген уақытқа жетпей қалып жатқандарыңыз бар. Кейбіреуіңіз шамадан тыс асып кеттіңіз уақыттан. Соның барлығын есепке алыңыздар келесі кезеңге. Одан кейін жаңа айтыпты әріптестерім, қарсы апайларыңыз айтқандай, маңыздылығына да мән беріңіздер. Ғылыми жоба ол маңызды болу керек. Біреулер үшін, мысалы сіз қорғадыңыз, сіздің ғылыми жобаңыздың нәтижесінде біз қандай бір пайда көреміз? Не біз ала аламыз? Біздің өздеріңіз сияқты оқушылар, қатар құрбыларыңыз не үйренеді сізден? Осы жағында мән беру керек болса. Сондықтан барлығыңызға сәттілік тілеймін, жетекшілеріңізбен бірлесіп, ары қарай осы жұмысты қолға алып, келесі кезеңде енді ол келесі оқу жылында болады. Сол кезде мектебіміздің абыройын асқақтатып деп үміттенемін. Рахмет барлығыңызға.